жаңағы сол профосмотрына түстім, маммографияға. Маған М3, М4 деді. Сосын мен онкологқа бардым консультацияға. Ол онколог айтты, осындай сізде осындай түйін бар, ол 70% уже онкологияға бейім деген сіз. Лучше ол түйін тұра берсе онкологияға айналып кетеді, алып тастайық деді. Одан кейін мен алдырмаймын дегенім, онда биопсия алып көрейік қандай екен. Сосын 3 ай бақылайық, өсе ма, өспей ма деп сөйтіп, өзіңе түсіреміз деп. Узиға түсіріп еді, узи бірінші пальпациямен іштеңе жоқ деді, общий обзорда іштеңе жоқ сізде деді, бірақ узиға түсірген еді, узиді түйін бар сасоқтың астында тұр деді. Сосын кейін болды, бұны уже алу керек, сізде ол түйін онкология болып кетеді. Мен алмаймын дедім, одан кейін Майра ханымнан консультация алдым. Бауырым ханымға айттым, ол кісі алып берді, грипп реже ішеді, только грипп реже. Мен грипп реже ішіп жүрдім. Грипп режедің кезінде, короче, менде витекс жоқ қой, сол витекс пайда болды, сонымен қосымша витекс ішіп жүрдім. 3 ай грипп реже іштім, витекспен бірге. Оны тоқтаттым, 3 айдан кейін куркумин іштім. Енді сол аралықта уже оның арасында тмин, черный тмин іштім. Уже бір жыл болып қапты, кеше маммографияға түстім. М1, М2.